Облыс әкімі Бөрлі ауданындағы жол жөндеу және жылу желілерін жаңарту жұмыстарында бақылады. Қос шағын аудандағы тозығы жеткен инженерлік желілер ауыстырылған. Облыстық маңызы бар Ақсай-Жымпиты тас жолының құрылысы 80%-ға орындалды. Тихоненко көшесіндегі құрылыс жұмыстары тамыз айының басында басталған. Бұл мақсатқа қазынадан 178 миллион теңге қаржы бөлінген. Жолдың жалпы ұзындығы 2230 метр. Жобада жаяу жүргіншілер жолын төсеп, су өткізетін құбырларды жаңарту қарастырылған. Сондай-ақ электр қуатын үнемдейтін шамдар орнату көзделген. Жұмыстар қазір 80%-ға орындалды. Жолдың ені 7 метр, енді қалғаны 300 метр. Кейін жолдың екі жағынан жаяу жүргіншілер жолын төсеуді бастаймыз. Ақсай это наш второй город после Уральска. Ақсай Оралдан кейінгі басты қала, сондықтан тұрғындарға қолайлы жағдай жасалуы керек. Қазір көлік көп, сондықтан сапаға мән беру керек. Жол жөндеуге бөлінетін қомақты қаржы желге ұшпау тиіс. Кепілдік мерзімін ұзарту қажет. Сау тамтығы қалмаған жолдың жаңа кейіпке енуі тұрғындарды ерекше қуантты. Көп болды ма тұрғаныңызда? 23 жыл, 95-те келіп. Қайдан келдіңіз? Шапайдан келдім. Рахмет, жұмысыңызға жемісті болсын. Шаһардағы 4-ші және 5-ші шағын аудандағы жылу желілерін жаңарту жұмыстары да назардан тыс қалмады. Жоба Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы негізінде іске асуда. Бөлінген 576 миллион теңге қаржыға қос шағын аудандағы 32 шақырым құбыр ауыстырылған. Жылу орталығындағы жабдықтар толық жаңартылуда. Ыстық су сақтайтын жаңа 2 қазандық қойылады. Цифрландыру бағдарламасы аясында мұнда орталықтандырылған басқару жүйесін енгізу жоспарланған. Изношенность тепловых сетей 44%. Бұл жұмыстар толық аяқталғанда Ақсайдағы ескірген инженерлік желілер 44%-дан 7%-ға азаяды. Қаржы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша бөлінді. Сондықтан сапалы орындау керек. Жылыту маусымы жақын. Тұрғындар қыстан қысылмай шығуы тиіс. Келер жылы жөндеу жұмыстары жалғасады. Сол кезде жаңғырту жұмыстары 100%-ға орындалады. Құрылыс жұмыстары жылу беру маусымына дейін аяқталады. Облыстық маңызға ие Ақсай-Жымпиты тас жолын жөндеу жұмыстары мамыр айында басталған. Құрылыс жұмыстарына 40 бірлік техника, 84 адам тартылған. 30 шақырым жолды мердігер мерзімінен бұрын тапсыруды көздеп отыр. Ақсай қаласын Жымпиты ауылымен байланыстыратын жол толық аяқталмағандықтан төселген асфальт жарамсыз болып қалуы мүмкін. Сондықтан өңір басшысы көлік қозғалысын бақылауды тапсырды. Жұмыс атқарылды, сентябрьдің аяғына дейін осы жол толықтай бітеді деп сенеміз. Тапсырманы міндетті түрде толықтай орындаймыз. Келесі жылы қалған 70 Жымпитаға дейін 70 шақырым, 76 шақырым жолды, мына жолды бұзбау үшін үлкен жүкті машиналарды объездной жолмен жүргізу мәселесін қадағалап, осы жолға жаңағы шлагбаум қойып, тек қана жолаушыларға, адам тасымалдаушыларға, жаңағы жеңіл машинаға жүретін жол осы болады, а жүкті машинаға үлкен грузовой потоктарды объездной жолдармен жолдармен осы жолдың сапасын әрі қарай төмендетіп бұздырып алмау үшін. 15 шақырым жөнделді, бұл қалған 15 шақырым жөндеу жұмыстар жалғастыруда. Бұл сол участкілер пайдалануға тапсырылады. Сонымен қатар енді Жымпиты бағытынан 159-139 шақырым жобалық сметтік құжаттама дайындалды. Қазір таңда сараптамада. Автожолдардағы құрылыс келер жылы да қарқын алатынын айтқан облыс әкімі Алтай Көлгінов мердігерлерге жұмысты мейлінше қысқа мерзімде аяқтап сапаға мән беруді тапсырды. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишан, Фалтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.